Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды су үнемдеу технологияларын өндіруші, жеткізуші кәсіпорындар мен тауар өндірушілермен кездесті. Басқосуда ауыл шаруашылығын дамыту үшін озық технологияны пайдалану көрсеткішін көтеру мәселесі айтылды. Мәжілісте заманауи технологияларды өндіру бойынша кәсіпкерлердің ұсыныстарын тыңдады. Bu yıl oblıста su önemdeu teknologiyasın kosumşa 22 000 gektarğa endiru josparlanuda. Negizgi maqsat öngirde jaña teknologiyanın kömegimen önüm kölemin arttıru, şaruaларға tiyimdi jol ısınu, äri memlekettiñ subsidiyasına qarastırılğan. Osını eskergen kasipkerler jaña teknologiyanı jetildiru boyunca ısınıstarın jetkizdi. Sol sebepten kazir dilerski setti razvivat etip atırıq. Keşe Pavlodar oblısından kompaniyalar geldi. Burun şeteldiñ оборудование сатып жүрген. Енді біздікін сатайын деп отыр. Біз енді естественно оларға үлкен дисконт бердік енді. Өйткені олар предоплата кіргізіп отырады бізге. Сол сияқты біз енді қазір тек қана заводты качать етейін деп отырдық та, қалғандарын бәрін беріп тастайын деп отырмын дилерсіп аға. Жаңбырлатып суару машиналарын шығаратын еліміздегі тұңғыш зауыт Түркістан облысында іске қосылған. Қазір құны 6,1 миллиард теңгені құрайтын тамшылатып суару құрылғыларын шығаратын зауыт жобасы әзірленуде. Облыста су үнемдеу технологияларын ендіру жоспарын толығымен орындауға мүмкіндіктер бар. Қазіргі таңда су үнемдеу технологияларын ендіру бойынша 11 инвестициялық жоба дайын. Келесі аптада және бір жиналып пысықтап уже осы жерін қараймыз. Сосын аудандарды тыңдаймыз, негізгі аудандарды. Сол бойынша сіздер өздеріңіз айту керексіздер, қанша шаруа келісілді, қанша жерге біз уже енгіземіз деген сияқты. Біз мен қазірден бастап наурызды күтпей уже кім Ниязалмен келісіп, Ниязалмен жоспар болу керек қой шығарғанда. Өйткені бұғанда бағанағыдай басқа облыстар заказ береді. Қазір республикада жалғызсыз ғой, осыны шығаратын. Сол себептен басқа облыстарды заказ берсе, ертең біз шетіне қалып қоямыз. Сол себептен аудан қала әкімдері бізде осындай мүмкіншілік болып тұрған кезде тез бір аптада шешіп ендігі жиналыста сіздер айту керексіздер. Міне аудан әкімі осынша гектар босатып отыр, мынаншасы жаңбырлатып шығару, мынаншасы тамшылатып шығару. Мамандардың айтуынша жаңбырлатып суару әдісі халықтың әл-ауқатын арттырып қана қоймай, өңірдегі экологиялық жағдайдың жақсаруына да септігін тигізіп отыр. Жаңбырлатып суару қондырғыларының заманауи түрлерін мамандар бағдарламасын ұялы телефонға жүктеп алып, үйде отырып та басқаруға болатынын айтады. Өздеріңізге білетіндей, бірінші дождевой машина Валей, ол ең бірінші дождевой машина ойлап табылған Америкада. Дүниежүзінің 60%-ын құрайды. Қазіргі таңда 50 жыл бойы жұмыс істеп тұрған Египет және Судан мемлекеттерінде әлі күнге дейін бірінші қойылған күннен бастап істеп тұрған дождевой машиналар бар. Түркістан облысының шаруалары бірнеше жылдан бері егістікті жаңбырлатып және тамшылатып суару әдісіне көшіп жатыр. Техниканы тасымалдаушылар қондырғыны іске қосу, бассейн мен құдық қазу, тоқ беретін генераторды орнату секілді жұмыстарды толық мойнына алады. Алып техника бір жүргенде кемінде аумағы 500 метр жерді суарады. Капельный лента бойынша жағы биылғы жоспар деп атыс тұрған жалпы 22 000 гектар деп. Сол 22 000 гектар қор капельный лента болса да біз ондай объемды ала аламыз негізі жұмысыншы. Бізде специалистер де бар, проектировщиктер бәрі бар. Жұмыс толығымен қойылған деп айта аламын. Жаңа технологияны ендіруде аудан әкімдігі ептілік танытпағы лазым. Қажетті алқаптарды ұсынып, мемлекеттік қолдауда барынша пайдалануы қажет. Осы бағытта алғашқы болып ұсыныс тастаған аудандарға көмек те бірінші кезекте жеткізілетін болады. Осы үнемдеу технология бойынша енгізуін апта сайын қарап отырамыз. Аудан қала әкімдері сіздерге бір апта мерзімде бағанағыдай алқаптарды анықтап, солармен келісу керексіздер. Кім көбірек келіссе, сол жаққа бере береміз. Біз қазір күтіп отырмаймыз, мына аудандық мынанша еді деп, сен лимитін бітіп қалды деп, кім тез істейді, соларға бере береміз. Сол себептен бір аптада сіздер осындай алқапты мына қазір Ордабас ауданы көрсетті ғой. Сол сияқты анықтап бізге беріңіздер. Содан кейін соған біз бірінші кезекте қаржыландыруды мына шығарғанын бәрін соған ориентир жасап отырамыз. Ал қазірге дейін біз мына кіммен Ниязалмен уже сендер нен келісіңдер. Қанша дождевалка болады, қаншасы бізде капельный болады. Әрбір ауданмен должна отработать. Түркістаннан Перизат Биназарқызы, Алмас Данабекұлы, жаңалықтар.